Су, су. Саламатсыздар ма? Қалайсыздар? Бұл социальный эксперимент болған. Осы маған қандай адамдар көмектесетінін өзім көргім келді да, осындай мейірімді жандар сіздер сияқты міне. Қорқып кеттіңіз ба? Мен Ана әпкелер скорый шақырып жатыр ғой екеуі. Алматыдан осы Таразға, туған жерімізге келіп, арнайы адамдарды қуантуға келдік, былай айтқанда. Иә. Міне, Нұрал ұстаздан сұрадық, қандай осындай жандар бар ма деген сияқты ше. Сол Нұрал ұстаз кеше сіздерді айтқан едім. Өзіңізде жалпы негізі қандай жағдайлар болып тұр қазір? Парализовать етіп қалдым 3 жасынан. Одан қан ауруымыз қазір. Өзі сөйлемейді, өзі тамақ ішпейді, өзі шомылмайды. Енді бәрін өзім істеп қоямын, тек қана мен. Мына шомылдыруға да қиын маған ше. Әпкеміздің үйі де жоқ. Былай өзімнің ішімнен шығып тұрған не, 2 бөлмелі квартираны алып, соның квартирасының бәріне өзім жауап беремін. 2 бөлмелі бола ма сізге? Болды, Алланың қалауымен міне аренда ешнәрсе уайымдамайсыздар, былай айтқанда ше. Иә, жыламаңыз. Көз жасыңыз Құдай көрді ғой, айттым ғой мен сізге. Күйеуім де өзі де инвалид екінші группа. Менің есімім Әділет болады. Мен өзім жеке кәсіпкермін. Қазіргі таңда осы бытовая техника, электроника үйіңізге қандай нәрселер қажет, айтыңызшы? Менде қаланың жағы қиын. Телевизор де керек мындай. Аха. Жалпы сізге телевизор и холодильник керек, ә? Иә. Дұрыс па? Алла қаласа, міндетті түрде сіздің айтқан заттарыңызды беремін мен бүгін, Алла қаласа, иә? Алла разы болсын. Амин, амин. Менен қайтпаса да Құдайдан қайтпаса. Енді әпке сізді көріп жүрміз ғой, сіз мешітке келіп жүресіз, Иә, балаңызды арқалап келіп жүресіз. Ойла, кезінде Қаншама қалай жүрдім ғой? сыртыңыздан қарап, Келдіңіз ғой Иә, кезінде. Квартирада Иә. тұрған кезімізде де. сыртыңыздан қарап жүрегім Аренда. ауырып, өз Иә. мешіттен де көмектер беріліп жатты. Иә. Ол Памперске ақша Иә. жеткізе алмай қаламын Иә. даже тоже кезінде ше. Алла қаласа, бұдан кейін мен өзім личный қазір сіздің номеріңізді алып, и маған жазып тұрсаңыз, осындай жаңағыдай қажет заттарды айтсаңыз, мен сізді міндетті түрде көмектесіп тұрамын, Алланың қалауы. Осы уақытқа дейін көріп жүрген қиыншылығыңыздың жемісі, қиыншылығыңызды Құдай көріп тұр, адамдар көрмесе де балаңыз жетектеп жүр. Иншалла бұл есесіз қайтпайды. Құдай қаласа, Иә. Құдай тағаланың берері мол сізге иншалла. Бұның барлығы Алланың құзырында еленбейді деп ойланбаңыз, әпке. Болды, сіздің квартираңыз да шешілді, үйге керек тұрақты нәрселеріңіз де шешілді. Көз жасыңыздың бәрі қуанышқа осылай төгіле берсін Алланың қалауымен. Есесін берсін. Амин. Амин, Аллаху акбар.